Енді полиция көшелерді дрондармен патрульдеп, жоғарыдан бақылайды. Бұл жаңа технологияларға қанша теңге жұмсалады екен? Келіңіз тендерларды бірге талдайық. Ақпанда Астана қаласы полиция департаменті мемлекеттік сатып алу порталында ұшқышсыз ұшу аппаратын жалға алу қызметіне конкурс жариялады. Яғни дрондарды сатып алу керек. Бұл мақсатқа 83 миллион теңге бөлінген. Тендер бойынша келісімшарт 11 наурызда жасалып, сатып алу сомасы өзгеріссіз қалған. Жалпы полиция 10 дронға тапсырыс берген. Әрқайсысының жалға алу құны 803 миллион теңге. Елордалық полиция дрон жеткізуші ретінде Қазақтелеком таңдалған айта кету керек. Қызығы, полиция дрондардың өзін емес, іс жүзінде әуе бақылауы қызметін сатып алып отыр. Техникалық сипаттамасына сәйкес жеткізуші кешенді дронды дрон портпен бағдарламалық қамтамасыз етумен және операторлармен бірге жеткізіп, орнатып, қызмет көрсетіп әрі толықтай күтіп ұстауға міндетті. Дрондарға қойылған техникалық талаптар да нақты көрсетілген. Ұшу аппаратының салмағы кемінде 1410 грамм болуы, секундына кемінде 15 метр жылдамдықпен ұшуы және бір қуаттау кемінде 40 минут ауада тұра алуы тиіс. Құрылғы минус 20-дан плюс 45 градусқа дейінгі температурада жұмыс істеп, секундына 12 метрге дейін желге төтеп беру қажет. Дроннан түсетін барлық видео нақты уақыт режимінде полицияның жедел басқару орталығына жіберіледі. Жазбалар жеткізушінің серверлерінде сақталады. Полиция дрондарды саябақтарда, базарларда, көшелер мен қала шеттерінде патрульдеу үшін пайдаланбақ. Ең алдымен олар төбелес, ұрлық, жол ережесін бұзу секілді құқық бұзушылықтарды тіркеу керек. Сонымен қатар олар бұқаралық және спорттық іс-шараларды қоғамдық тәртіпті бақылауға қолданады. Бейнеағын Ішкі істер министрлігінің қолданыстағы видеоаналитикалық платформасымен біріктіру жоспарланған. Кейінгі уақытта полиция басқармалары дронға жиі тапсырыс бере бастады. Мәселен, Жамбыл облысында 9 ұшқышсыз аппаратты өз қажетін сатып алу үшін 70 миллион теңге бөлінген. Маңғыстау облысында да 41 миллион теңге, Шымкент қаласында 32 миллион теңге қарастырылған. Жалпы Қазақстанға дронмен патрульдеу әдісі қайдан келді? 2025 жылы Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету саласында цифрлық технологияларды кеңінен енгізуді қолға алып, негізгі бағыттардың бірі ретінде патрульдеу жүйесіне дрондарды енгізу таңдалды. Осылайша 2025 жылдың маусымында Ішкі істер министрлігі Қазақтелеком және сергек жүйесін әзірлеушілер Астанада дрондарды сынақтан өткізе бастады. 26 жылдың қаңтарында министрлік қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін дрондарды қолдану аясын кеңейтті. Материалмен толық танысу үшін төменгі және биоға сілтеме қалдырдым, оқып шығыңыз.